отырмыз. Жалпы өзің қалай ойлайсың, Қайрат? Мынандай пікір бар да қоғамда. Сен жұмыс істесең, онда жұмысыңды істе. Істеп түбіне жеткеннен кейін, кәдімгідей, бітті, мен жұмысымды орнына қойдым, болды дегеннен кейін, содан кейін барып жарыс дейді. Немесе мысалы, ана екі қайықтың артын ұстаған суға кетеді деуші еді ғой. Мына жерден қызды да күттіріп қойып, мына жерден жұмысын да істеп жүріп, бұл дұрыс па жалпы қалай? Енді жұмысыңды толығымен бітіріп, қызды дейтін болсаң, жасың 50-ден асып кететін шығар. Мүмкін. Бірақ енді қараш, қызға келіп сөз салып, мен сені жақсы көрем деп, айына бір рет көріп, екі айда бір рет көріп жүргеннің не пайдасы бар? Енді ол бағдарлама ғана шығар, сіз айтып отқан жаңағы көздеп. Бірақ енді жоқ, сол бөлекте кездесіп жүрген шығар. Бағдарламаны қойшы, келмей қойсын бұл жаққа. Мен күнде сұраймын, кездестің бе ана жігітіңмен, сөйлестің бе жігітіңмен. Енді хат жазып тұрасың, көрдің бе өзің көзің деп? Жоқ, көрмей. Көрмегелі бір жарым ай болды. Енді өз пікірімді айта кетейін, негізі арақашықтық сезімді суытады. Әрқашан да көрмегеннен кейін, басқа жақта жүргеннен кейін, ол жігіттің көзі басқа біреуге түспей ма? Соны айтасың, қыздың көзі басқа біреуге түспей ма? Қызға келіп біреу көңіл білдірмей ма? Бір күн суын алып бермей ма? Жылы сөздер айтпай ма? Сезім суиды, алыста болғандықтан. Енді бар енді сезімдер қатты, бір алыста болса да бір-бірімен жылы. Бірақ негізі заңдылық болу керек та, бір аптадан артық уақыт аспау керек, бір аптаның ішінде бір рет көрісіп тұруымыз керек міндетті түрде. Кез келген жерде заңдылық болу керек. Заңға бағынған адам ол өзінің өмірін реттей алады да, ал егер заң жоқ болса, ол өте қиын болады. Бір ай көріспей кетіп, екі ай көріспей кетіп, ара суып кетеді. Енді көріп отырсың ғой, қызға ұнады, қадамдарың ұнады, көңілің ұнады. Ертең сен де әйтеуір нұртаса жұп болғанға дейін кәдімгідей ол да күнде келіп, күнде гүлдерін сыйлап, күнде бір тосын сый жасап отыратын еді. Ертең сен жұп болғаннан кейін сен де сөйтіп жүрмейсің бе әйтеуір? Ой, болды, жұп болдым, мен қызым бар деп. Енді жұмыс істейін деп. Иә, жұп болғанға дейін ең мінсіз дүниедегі жігіт Нұртаза еді осы студияда. Жоқ, әлі де мінсіз ғой, бірақ келмегені болмаса. Әдетті бәрі тәтті басында дейді ғой енді. Аяқ жағын енді ол қыз бала түсініп жатса, енді уақыт болмайтын кездерде болады ғой негізі. Ол ситуацияға байланысты да, бірақ енді уақыт табуға болады шығар. Алматы тағы да жігіттерден сұрайықшы, әсіресе мысалы міне жұмыс істеп жүретін Жан Дәулет, қазір Азизден де сұрағым келіп отыр жалпы. Уақыт мәселесіне келген кезде қандай? Бұл жерде Диананың үміткері мен Нұртазаның екеуінің негізі ситуациясы екі түрлі шыны керек. Бұл жігіт Алматыда жүріп тірлік істеп жатыр да, жанында Диана жүр. Ал Нұртаза шетелде, біресе Астана кетіп қалады, біресе Дубайда жүреді. Әр қалада өзі сол, енді бұның Нұртазаның жұмысы жалпы айтқанда шетелде да негізінде. Енді бұл Сабинаны алып жүре алмайды ғой. Нұртаза өзі айтты, мен пока Сабинаны үйге алып келмейінше, мен Сабинамен шетелге шықпаймын деген болатын. Енді егер Нұртаза Алматыда жүрген, жұмыс Алматыда болса, Нұртаза да Сабинаны алып жүретін еді. Просто ол шетелде, бұл Алматыда разы сода. Ал егер түсінікті ғой, бірақ енді Жан Дәулет, сен қатысушылыққа өтініш толтырған кезде қандай бағдарламаға келетініңді білдің ғой? Иә, білдім ғой. Бес күн эфирде жүретін, қатысушылар болатын, өткерлер болатын, өткерлермен кездесу керектігін, эфирге шығу керектігін. Білем ғой. Онда отырайық бәріміз күтіп. Жоқ. Просто екеуінің ситуациясын айтып жатқанмын ғой. Ал уақыт жағына келетін болсам, егер сен мысалы нақ болып осы қызға үйленемін дейтін болсаң, мен ойымша ойлаймын, уже дальше отбасының жағдайын ойлау керексің. Отбасын асырау керек қой жалпы, жұмыс қаяқта болса да бірінші орынды. Енді үйленді қыз дайын болғаннан кейін, мен ойлаймын бірінші орын жұмыс. Сондықтан айтып отырмын ғой, келіп болды, қызды таңдадым, таптым, міне сырғаң құлағыңа, міне анам бітті кеттік жесе болды, мен баяғыда жібере салатын. Енді құдай қаласа жақында кездесеміз, ата аналар кездеседі деп жатыр ғой, содан кейін эфирге шығамыз, бәлкім сол кезде бір жаңалық болатын шығар. Ондай кездесеміз деген талайын естідік қой, осы жолы бола ма болмай ма енді білмеймін. Жалпы Азиз, сенде енді жалпы оңайлықпен қызға уақыт таба қоймайтын жігітсің. Қалай енді, мысалы жігіт менің ойымша бірдемен таңдау керек, не қызды жаулау керек, не жұмыс істеу керек, не тіршілік жасау керек деген сияқты. Енді былай айта кетейін, мен айттым ғой, мен қызбен серьезно жүрмегенмін деп. Оның да бір мәселелері бар да. 15 күн уақытта істедім, 15 күн демалған, 15 күн уақытта жұмыс істеп жүріп, мен жұмыс бірыңғай, 15 күн демалған кезде мен қызға ұнайтын қыздар болған, бірақ көңіл аудармағанмын да. Өйткені 15 күн мен демалуым керекпін да қызға деген, білмеймін, ондай болмаған. Соны үйрене алмай жүрмін әлі дейсің. Білмеймін, соған қалыптасып кеткен шығармын деп ойлаймын да, өзім енді 6 жыл бойы қайталана берді да. Соған үйреніп кеттім да мен, бірақ өзімді енді соны қойып, бір шамалы уақыт бөліп, деген уақыт тауып. Сонда сен ертең жарың екінші орында болуды мойындау керек па? Соған өзі дайындау керек па? Жоқ, жүріп келе жатырмын дейді. Енді үйреніп келе жатырмын соған. Енді үйреніп келе жатырмын. Бірақ жарымен жұмысты салыстыруға болмайды. Ал саған спорт немесе жарың қайсысы бірінші болады? Екеуі де бірінші болады ғой. Екеуі де бірінші. Иә.
Енді если мен мамандығым, если мен мамандығым ол жұмысым, мен ол ақша көз табысым болса спорт, екеуін бірдей қоямын. Түсінікті. Енді нағыз қызға қалай көңіл бөлу керектігінің қас шебері. Нағыз бизнестің түбін түсірген. Бір емес Нұртаза сияқты 5-6 бизнесті жайдыратып қойған және 2 аптада бір емес күніне 3 сағат уақытын бөліп отырған бізде Ильяс бар. Сен Нұртазаға мүмкін мастер-класс өткізесің. Қалай мысалы бизнесті орнына қойдың? Нұртаза деген кезде өз басыма жауап бере кетейін. Негізі сол үшін ер азамат болу бәріне де үлгеру керек менің ойымша. Мен ойымша негізі бірінші жұмыс жасап, одан кейін отбасын құру деген ол болмайтын лаққан әңгіме де. Себебі бірінші жұмысқа белгілі бір деңгейге жетіп алғаннан кейін ешқашан да жігіт адам өзіне пауза жасамау керек, әрқашан да апгрейд, яғни өз-өзін жақсарту керек жұмыс жағынан да, отбасын жағынан. Сол себепті менің ойымша бәріміз ер азаматпыз ғой, кезінде ата-бабамыз соғысқа да қатысып, үйіне де барып, балаларына туған мысалы. Сол себепті бәрін үлгеруге болатын да осы. Ал Нұртазаның жағдайын қарастыратын болсақ, ол шетелде деп жатыр, бірақ та шетелде бір ай болған жоқ қой жүргендерде мысалы Нұртазаның. Оның алдында кеше нарын кездестіп Сабина да айтып отыр да, просто ойын жеткізе алмай қалып отыр да, біз оны дұрыс түсіне алмай отырмыз. Бәрі жақсы болды Сабина, сол себепті айтып жатқан. Иә Сабина, көңіліңді түсірмей қой, бәрі жақсы болады деп Жандәурет сияқты біз де сенеміз негізі. Бірақ енді біз редакция болғаннан кейін түрлі ақпараттар келеді бізге. Оның қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс біз білмейміз. Алып қашпа әңгімелер көп айтпақшы сендер жайлы. Соны енді қайсына сенейін деп, жоқ сенбеймін, ондайлар, ондай емес бұлар деп айтайын десең жігіт жоқ. Сондықтан енді сен күйініп қалмасын деген ниет қой біздікі. Жоқ, мен бітті, мен таңдауым жасадым, өлдім, күйдім, бітті, Нұртазадан басқа жігіт көрмеймін десең жарайды, онда 20 жыл күтесің бе, өзің біле бер. Бірақ енді біз сенің өмірің жақсы болсын деп тырысып жатырмыз. Келістік қой, көңілің түсірмей қой. Нұртазаға сәлем жолдаймыз. Жадыра, уақытымыз бар ғой, Жадыра. Бар. Ол жұмысына қалай дәл жауапкершілікпен қарайды Нұртаза, солай да осы эфирге деген және Сабинаға деген сондай жауапкершілікті таныту керек еді. Негізі кемен басын ұстаған суға кетеді дейді ғой, жұмысына қандай жауапкершілік артса, осы Сабинаға ол өмір болашағы, оның жай ғана бүгін былай қарайса ертең кетіп қалатын дүние емес. Сондықтан әйтеуір шырбыр болып мына жерде Сабина ғана иә кездестік, иә бүйттік, иә сөйттік деп айтып отырады, ақ қарасын біз білмейміз. Соны бір келсе айтса, ойлап отырған шығар бәрі, жалмауыз екен бұлар, күнде келу керек пе деп. Жоқ, Нұртазаның өзі келуі шарт емес мысалы. Қанша мысал көрдік, иә, жігіт өзі бола алмаса да мына жерде міне сөзін сөйлеп отырған Жандәулет бар, қаншама мысалы жігіттердің арасынан дос тапты. Солар арқылы міне мынау гүл шоқтары, шахкерім, мен бүгін келе алмайым, бірақ мына аюымды жеткіш Сабинаға, жалғызсырап қалмасыншы қыз, мен видео жазып соны жіберіп едім, эфирден көрсетіңдерші, Сабина көрсін деген сияқты ниеттің бәрін жасауға болады негізі, шетелде жұмыс істеп жүріп ақ. Бірақ жоқ қой, сол ғой біз күйініп отырғанымыз. Шахкер мырза, айтып жіберейінші. Енді бүгінгі Жәнібек Арменовтың шығармашылығымен шынымен де құттықтаймыз. Енді Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, әнші, ақын, композитор, ұстаз, ғалым кісі ғой. Жаңағы 70 жылдық мерейтойына орай туындап жатқан осы 4 томдық шығармалары тек қана жетістігін берсін, жемісін көрейік. Болашақ жастарға деген бұл үлкен тың дүние. Енді өз басым оқуға ниетім бар, ынтықпын және шығармасы дами берсін. Рахмет. Айтқаның келсін, ниетіңе рахмет. Сонымен енді екеуінде жұмыс мәселесін көрдіңдер жаңағы. Жігіттің де жұмысы көп, шаруалары көп, бірақ уақыт бөлем деп жатыр. Бірақ сен де жұмыс істемей жүрген қыз емессің ғой. Сен де мысалы сағат түнгі 12-ден кейін босайсың. Сен оған қалай қарайсың? Ол мәселе бойынша айта кеткем, кеше жұмыс істесе, әрине 12-ден кейін шығып жатса, өзім алып кетуге әрқашан да болады. Ол нәрсеге қарсы емеспін да. Сізге мәселе емес демек. Тойда жүргенін билегені. Ертең мысалға жұп болсаңыздар, ары қатынас ары қарай бір жақсы дамып жатса, шарт қоймайсыз ғой, талап жоқ, бұны таста, басқа бір жұмыста. Жаныма қоя қойшы, сол тойда талай жігіттер жүреді. Көз қырсалайды деп. Енді ол нәрсе енді қиын болады ғой енді. Қазір айтасың ғой. Қазір айтасың. Бірақ қызғаныш міндетті түрде болады. Енді ол қызға да байланысты, егер саған қызғандыратындай себеп бермесе, түнгі 12-де мысалға түнгі 1-де біреу оған звондамаса, егер ше сен алып баратқан кезде ол звондаса, значит біреу өз берген, өз себеп берген, өз күлген мысалға, ондай нәрсе болатын болса айтасың, онда тойыңды қысқарт, болды осымен жетер деп. Ал егер ондай нәрсе болмаса, егер ол өзі себеп бермейтін болса, өзінің жұмысына адал істейтін болса, тек жұмыс ретінде қарайтын болса, онда әрине тек өнер ретінде бағалайтын едім. Және де мысалы Қайрат, мынандай саған сұрақ. Диананың жалпы бір ерекшелігі байқағаным,
дос, аға және сөз салып жүрген жігіттің арасында көп ана айырмашылықтарын байқамайды өз кезінде. Сен нақты айтыласың ғой, мен саған сөз салып жатқан жігітпін, мен досың да емеспін, ағаң да емеспін, басқасы да емеспін. Негізі шынын айта кетейін, бұл ара қатынас бүгінгі күнмен тоқтап қалатын шығар. Өйткені адамда сезім пайда болады да. Сезімде шок қой, шок кішігірімше. Менде сол нәрсе болмады негіз. Маған ұнады, бәрі күшті, бірақ болса шок жоқ кішігірім. Дианаға деген. Иә. Сол нәрсе үшін енді Диананың кешірім сұраймын, мен шынымен былай сыртқылай келіп айтпай кетуге де болатын еді, бірақ олай істей алмадым да шынымен, бірақ қыз өте жақсы. Көп адам айтып жатыр, бірдеңе қылып жатыр, ондай адам емес, өте керемет жан, өте нәзік, өте ерке. Күлкісінің өзі чөз тойды. Өте, кешегі күлкісіне, бірақ енді шоқ болмады енді ренжімесі. Бірақ осының барлық сіздің тарапында шоқтың пайда болуына келмейді. Кеше негізі біз ақылдастық, сөйлестік, ертең таныстық қалай болады деген сияқты. Ортақ шешім деп ойлаймын. Иә. Ортақ шешім қабылдадық, дос болып қаламыз, әлі өмірде былай дос ретінде де араласамыз деген. Ақыр дос болып қалдыңдар. Осыншама әңгімеден кейін, романтикадан кейін. Сөйтіп бір-бірімізге ұнадық, Сабина бір ай өтсін деп жатқан кезде сендер дос болып жүрсіңдер. Кеше отырып негізінде ақылдасқан дұрыс қой, бір-бірімізге айтып жатырық та, ақылдасайық, не болса да қазірден бастап сөйлесейікші. Ертең эфирде мен басқаша, сіз басқаша айтпай, одан да ақылдасайық. Дос болып қалсақ, дос болып қалайық, егер де ұшқын болмаса, ұшқын болмаса айтайық. Оның бәрін бірге өзіміз шешіп қойдық. Ең қызығы жігіттің өзі айтып отыр. Бірінші болып айтты, иә. Кәдімгідей енді ол шок болып, себебі бір-бірімізге тіркеніп кәдімгідей бір таңғаламба деп келіп едім, бірақ ондай болмады дедім. Иә, енді әр нәрсені ұнайды ғой негізі, көп нәрсе ұнайды, бірақ енді ол оған деген шок болу керек адамда. Сол себепті ол шок бірден бір кездесуден пайда бола ма сізде? Иә, ол мен кеше айтқанмын негізі, бір көргеннен ғашық болу сияқты. Иә, қыз балаға босқа үміт бермеймін деп ше, бос үміт бермеймін, тек басынан ашық айтамын. Дұрыс. Иә, ол қазір бүгінгі күнмен жалғастырсақ, тағы кездесу болады, тағы кездесу болады, түсінбей қалуы мүмкін да. Бірақ мен өзім сенімім, бұдан кейін ол нәрсе өзгермейді да. Арамызда достық сезімнен артық сезім бола алмайды. Бір-біріміздің уақытымызды алмайық дейсіз ғой. Иә. Бауыржан не дейсің? Ағасы? Мен де жаңа тақырып бойынша айтып жүрген. Қалып қалды ма сол жақта? Әкеңіздің шығармашылығы досын. Рахмет. Менде оқуға құштарлығым бар. Екеуіне ма сұрақ? Өзің бір микрофон ұстап отырғаннан кейін, қол көтеріп отырғаннан кейін ішінде қалмасын дегенім. Бір ән айтсам бола ма? Жоқ, негізі Шах мырза, кез келген білмеймін, мысалы жұмысты жасап жүріп, мен жұмысты біткеннен кейін тақиялы періште ата аналарым сияқты басыма тақия қылып қыз іздеймін деген әңгіме жоқ қой. Жұмысың істеп жатыр, бір қыз көресің, жұмысың жабылып бара жатыр, жұмысыңа кетіп қалсаң нағыз бүгін ертең біреу жұлып кетеді, әйтеуір бір бәле қылу керек болады. Сол үшін ғой қыздарға, мысалы мен де айтамын ғой, мысалы менің тойым бар, көбісі жарнама деп айтатын шығар, жарнамасымен, бірақ мен айтамын да, менің мамандығымды біл. Сен менің тойыма, менің жұмысыма шыдай алатын қызсың ба? Таңғы 8-де тұрып кешкі 6-да үйде болатын жігіт емеспін. Когда как ана жаққа кетемін, мына жаққа кетемін деп. Сондай барысында да бұл жерден Сабина мен Нұртазаның отношениесіне келген кезде, Сабина бәрін біліп көміп тұрса, мейлі онда, қарағым. Ал егер көнбей жаңағыдай болатын болса, онда басқа әңгіме сияқты. Қыз көніп және жігіт бағаласа ғой бастысы, иә? Жігіт бағалау керек, иә. Енді сондай нәрсені бағаласа, онда күшті болады. Бағаламаса, онда жігітке айып болады. Иә, сондай сияқты. Определенный нәрсе жоқ сияқты да ол. Ал сіздер туралы, қош келдің бауырым, бұл жігітті танимын. Тойда жолыққанбыз, бұл қонақ болған, мен той басқарамын. Иә, айтқан кеше айтты. Иә, енді екеуінен ұшқын ештеңе болмапты. Білмеймін енді, бақыттымын. Тілек айту да қиын сондайда дейсің ғой. Ештеңе де айта алмаймын. Нұрсұлтан, сен де сөз таба алмай отырсың ба, жоқ әлде пікірің бар ма? Айтады. Пікірім бар. Айт тезірек. Жаңағы енді екеуінің әңгімесінен қош келдіңіз. Екеуінің әңгімесінен бір Дианадан бір шығын пайда болған сияқты бір әңгіме болды ғой. Иә. Сосын жігіт ең соңында бір менің ойлағанымдай болмай шықты деген сияқты бір айтқанда таңғалып қалдық. Жалпы сіз өзіңіз енді ұнатып келдіңіз ғой басында келген кезде. Кездесу барысында бір көңіліңізден шықпай қалған жері қай жер екенін айтып өте аласыз ба? Көңілден шықпаған жер жоқ, бәрі жақсы. Бірақ айтып тұрмын ғой, адамда сезім болады, ұшқын болады бір. Менікі деген. Иә, мынау менікі ау деп, менің жаныма жақын деп. Барлығы идеальный негізі бар ғой, қызға келетін болса, мен ешқандай мен тартпаймын. Бірақ енді жүрекке әмір жүрмейді, адам ақылмен сүймейді. Адам жүрегі не қалайды, соны көреді. Басында көзің жақсы көреді адамның, бірінші көзі түседі, сосын жүрекке түседі да. Көзге түсті, әрине
мен де жұмысымды сырып осы қалалымға келейін, мына қызға басқа үміткер келіп қоймасын деп келгенмін негізі. Бірақ енді осындай нәрсе болды. Енді бір сөздер арасында бір үміт беретіндей нәрсе айтып қойса, мен кешірім сұраймын ол. Жоқ, ондай ешқандай. Жоқ, ондай ешқандай үміт берген жоқ. Шынымен де біз ашық сөйлес бастадық, қатты соңында отырдық та, ұшып қайтатын кезде ұшқын болды ма деген сұрақ қойдық бір-бірімізге. Енді сөйлесу барысында еркелеп бәрін айта береміз ғой. Еркелеп те сөйледім, біледі. Былай да сөйледім, бірақ шынымен де ұшқын екеумізде де пайда болған жоқ. Ал онда жаңағы Диана, сенің әңгімеңді айтайыншы. Жаңағы жұмыстары көп, сол үшін алдағы уақыттарда бір уайымдап отырмын деген сияқты айтты ғой. Мен де Сабина сияқты күтіп қалмайын. Иә, соны айтты ғой. Сол кезде сол ұшқынмен қалай болып жатыр дегенім ғой. Жоқ, кеше айтқанмен ол уақыт жағынша сіздің жұмысыңыз көп қой, бірге жүріп жұмыс жасап жүрді де, енді жұмысыңыз көп қой деп айтып жатырмын ғой. Болғанша тақырыптан шыққысы келіп отыр ғой. Негізі мен түсінгенім бойынша Диана жалғастыратын еді жігіт ұнады негізі кәдімгідей. Жап жақсы жігіт, әңгімелері жарасты. Бірақ енді өзің ойлашы, Нұрсұлтан, сенде бір анандай қадалған жерден қан алатын жігіт екенсің. Түсініп тұрсың ғой қыз екен. Қызға қашанда ойбай, мен сені жақсы көрмеймін деп жігіттің мысалы ұшқын пайда болмады деп жігіттен есту қашанда ауыр дейді. Сондықтан енді ол айтып отыр, ортақ шешім деп енді түсінікті ғой, егер жігіт ұшқыным болды, бітті, мен дайынмын, бәріне дайынмын десе, Диана жалғастыратын еді. Бірақ енді Диана да кішкене сөздің енді астарын түсініп, бүйтіп арып, бұрып, алып кетіп жатыр, ортақ шешім деп енді. Енді тірі адам тіршілігін жасайды ғой. Ымды түсінбеген дымды да түсінбейді дейді, сонда құдай-ау, сол да түсініксіз болып отыр ма саған? Жарайды ендеше. Бұл жолы енді қатысушы емес, үміткер ұшқын таппадым деп таныстықты тоқтатып жатыр. Бірақ енді ортақ шешім болды, Шах мырза. Ортақ шешім болды. Жарайды. Ортақ шешім бізде. Ортақ жігіт. Бұл тұрған ештеңе жоқ. Енді жігіттің де өзінің таңдау құқығы бар, қыздың да өзінің таңдау құқығы бар. Сондықтан бұл жерде мысалы сен жаман болып қалдың деген сөз емес. Ең бастысы әділеттігіңіз, әділдігіңіз үшін рахмет. Кейбір қатысушыларымыз сияқты кәдімгідей ананда кешірем, мынанда кешірем, содан кейін ата анаммен сөйлесем, содан кейін ойланам, содан кейін тағы да бірдеңе істеймін деп жүрмегеніңіз үшін кәдімгідей нақты-нақты келіп, нақты-нақты айтып, барды бар, жоқты жоқ дегеніңіз үшін рахмет. Сәттілік тілейміз сізге. Кәдімгідей бір көргенден ұшқын пайда болып, мынау менің қызым дейтін бір ару жолықсын, және сол арумен бақытты болыңыз. Сәттілік сізге, сау болыңыз. Сау болыңыз.